Ахметов, не сердится сын. Кутер! Вот ума! Козовой! Ты не сердится! Гранат! Товарищ Норме! Да, Золой! Вот! Магадель! Бежат! Удар! Алайда окопка бар, оқтар біздіңдер. Тезірек! Көрсет! Өлдің! Жат! Көрсет! Көрсет! Өліксің, жат! Өліксің, жат! Жат! Өліксің! Жатыңдар барың! Қолдарыңды көтеріңдер! Бірек! Ал енді қараңдар, мынау сендердің өмірлерің, сендер қазір ғана өлдіңдер, сен! Барлықтарың! Ал сендер дайынбыз дегенсіңдер! Қараңдар, қара! Бар өлдіңдер! Сарбаз, өлдің сен! Сен де өлдің! Аттастаған сендерді! Жат осылай! Жат, өлдің! Сезіндер өрімнің қандай екені. Қараңдар енді. Жүгіре бас! Осы ше, Сафар. Артал! Қатардан қабайбас! Болшы. Басты көтер! Созылма! Бол. Жүрі қарама. Жолдам! Сапар, не істеп отырсың? Мынау не? Кімдікі мынау? Бұны қайдан алды? Тәртің жинау ол. Сен басың істей ма? А? Ей! Не? Басың істей ма сен? Не ол? Таста кет. Жүрш, өзім білемін. Сен өле алмай жүрсің ба? Не? Ей, таста дедім ғой соған. Жүрдің. Өле алмай жүрсің ба? Ай, сука, а? Сука, сука.
Тоқта! Кім бастады төбелесті? Мынау не? Кім әкелді мынаны? Жауап бер! Кешіріңіз, енді қайталанбайды кінәм. Ақымақ! Сен естігенін білесің бе? Мынау үшін түрмеге отырасың! Бар! Қатарға қосыл! Жүр! Қаймалдай, көтер басыңды. Сен өзіңнің қайда жүргеніңді білесің бе? Сен әскери адамсың. Ал әскердің өзінің тәртібі бар. Түсінесің бе? Дәл солай. Сен маған шыныңды айтшы. Бүгінгі жағдайға кім кінәлі? Кім әкелді ана бәлені? Білмеймін, жолдас капитан. Айтқың келмейді ғой. Онда басқаша істейміз. Шекараға қызмет етуге бармайсың. Жолдас капитан. Бүгінгі оқиғаға Азамат кінәлі. Азамат? Дәл солай. Азамат дұрыс жігіт. Ал мына мен саған сенбеймін. Шын айтып тұрмын. Мен кінәлі емеспін. Бұл ең қауіпті есірткі болып саналады. Ауғанстандық 3-7 деп аталатын героин. Бұны шекара арқылы арнайы дайындықтан өткен адамдар тасымалдайды. Бұлар біздің болашақ ұрпағымызға зиян келтіру үшін ойлап тапқан. Бұл героиннің көбінесе қарапайым халық зардап шегеді. Ол жаққа барған кезде сендерді ақшаға сатып алушылар көп еді. Сендерге мұсылман бауыр, мұсылманға көмектесу керек деп өтірік айтады. Бірақ бұның ешқайсына сенуге болмайды. Бұның бәрі жалған әңгіме. Қазіргі таңда Тәжікстан аумағында Ауғанстан соғысына қатысқан көптеген қылмыстық топтар өте көп. Олар өте жауыз бас кесер болып саналады. Әсіресе тұтқынға ұсталған адамдарды қатты қинағанды жақсы көреді. Бұлар ұсталған адамды аяқ қолын байлап, есірткі беріп, іліп қойып тірідей терісін сыпырады. Сыпырылған тері адамның басына жиналған кезде қызғалдақтың қауызындай болып көрінеді. Шақырдыңыз ба? Кімдерді шақыртатынын білесің бе? Жолдас капитан, сіздің бұйрығыңызбен келіп тұрмын. Сен атаңнан тура алмаған неге өтірік айттың? Олар сенің Тәжікстанға барғалы жатқаныңды білмейді екен ғой. Сен үшін әкеңе өтірік айтуға тура келді. Неге олай істедіңіз? Сенің көрсеткіштерің өте төмен болса да, құлшынысыңды байқап жүрмін. Бірақ сен мына тұрғымен іріктеуден өте алмайсың. Жолдас капитан, мен екі есе дайындық жасайтын болам. Бұл жерде тек физикалық жағынан дайын болу ғана маңызды емес.
Моральдық жағынан да дайын болуың керек. Мен бұрын Тәжікстанда болғанмын. Бұл менің екінші сапарым. Мен үшін сарбаздарының барлығының дайын болғаны маңызды. Ал сен толықтай дайын емессің. Қолымнан келгенше тырысып көрем. Солай деп үміттенем. Бара бер, бос. Құп болады. Сарбаздар! Тапсырманы орындауға кірісіңдер. Аяғым тартылып қалды. Шығарындар. Дәрігер! Дәрігер шығарындар! Судан амалып шыққаныңа рахмет. Сенің алдында қарыздар ма, аза? Ештең емес. Менің орнымда кез келген сарбаз сөйтер еді. Сен де өткендегі ісім үшін айып етті. Бәрі жақсы. Өткенді қозғап қайтасың. Сен ана бәлені қолға алған кезде өзім ұстай алмай қалдым. Менің ағам сол үшін қайтыс болған. Ойымды ма? Болды, бос. Сәлеметсіз. Аты жөніңіз? Ахмет Фазамат. Боссыз. Тоқтат! Оқсыздандар! Сақтандырышқа қой! Бекетаев! Кел! Маған кел! Болат! Жолыс капитан, қатарда Бекетаев сіздің беріңізбен кел. Сенің нысаннан ату көрсеткіштерің жаман емес. Бұрын дайындалып бердің? Әл салай. Қане тағы да тексеріп көрейік. Сарбас, босат.
Бекетаев. Дайындал. Құпалат. Жуков! Мен! Маған кел! Құпалат! Нарбас, қоса. Жуков. Мен. Дайындал. Ат. Кокболат. Бекетаев. Мен. Дайындал. Кокболат. Ат. Ахметов. Мен. Абденов. Мен. Маған кел. Құпалат. Жолдас капитан, қатардағы жауынгер әбден сіздің бұйрығыңызбен келіп тұр. Қатар жаңа Ахмет. Гильзен апарып қойып келіңдер. Оқты жатқызып қойға бола ма? Орныңдар. Құпалат. Атылы қайдан үйрем жүрсің? Аңшы мұ жолдыз қапты? Ауылда қасқар ататымыз. Нажиты кім екенін білесің бе? Биатлоншы біздің бөлімнің ең мықтысы. Осы сияқты аталасың ба? Мен одан да жақсы атам жолдыз қапты. Оны көреміз. Байқа, егер қазір нысанаға кімде кім дәл тигізетін болса, бес күнге демалыс беремін. Түсіндіңдер ме? Құпалат. Сіздер, тездет, тездетіңдер. Жуков. Мен. Дайындал. Ат. Құпалат. Бекетаев. Мен. Дайындал. Құпалат. Ат. Тезірек. Қазір көреміз кімнің не атқанын. Тездет, тездет, тездет. Жуковтік. Бекетаевтік. Жанайсың, Бекетаев. Жағдай болды. Еш нәрсе болған жоқ. Азамат. Маған медициналық есеп өткізу керек. Еш нәрсе деген диагноз болмайды. Егер сен маған дәл осы жауап беретін болсаң, онда сен шекаралық қызметке жарамсыз деп жазып беремін. Сосын сені кері қайтаратын болады. Ол жай бір ақымақтық болды. Жігіттердің арасында болатын нәрсе ғой. Сөзге келіспей қалдық. Саған ұстамды болып үйрену керек. Осы сөзді ағам жиі айтушы еді. Ол нағыз ұстам деді. Спортшы болса да. Бокстан қаланың құрама командасында болады. Медальдер көріп. Мен бала кезде сол медальдер тағып алып, достарының алдында мақтанатын ағамдық деп.
Ол мен үшін нағыз үлгі болады. Кейінгі жылдары анам үйде жоқ кезде ауладағы үлкен жігіттер бізді үйге жиі жиналатын болды. Олар маған ана қара сондардың дәндерін тазалатқызып қояды. Содан кейін соны шегіп қарқылдап күлетін бәрі. Сен ағам сау болып қалды деп едің ғой. Кеңес өкімет тараған кезде ағам жаттығуларға бармай, бапкерлермен ұрсып, содан кейін бізге милициядан хабарласты. Оны инемен ауладан тауып алыпты. Содан кейін ағам қатты өзгеріп кетті. Жарты жылдың ішінде көрінген аулада қонып, есірткі сатып алу үшін үйдегі заттарды сата бастады. Бір күні әкемнің сағатын сатпақшы болғанда, сол үшін онымен өмірімде бірінші рет төбелестім. Сосын есірткенің мөлшерден тыс қабылдап, мүлдем төсек тартып жатып қалды. Ал қазір бұл өмірде жоқ. Сен ол жерге сол үшін барғың келе ме? Сен өзің мұнда не үшін келдің? Кімді іздеп келді? Не күлесің? Мен іздеп келдің бе? Оқтаңдар! Нысандарды атыңдар! Жанымды таптым. Алдағы уақытта енді менімен бірге боласың. Аха! Ыстық қой! Оқсыздандар! Сақтандырышқа қой! Сол жақ қару оқталды. 500 метр ара қашықтағы нысананы көзде. Болат! Класс капитан, нысана көзделді. Нысананы жой! Класс капитан, нысананы көзі қойылды. Сол жақ қару доқсыздандыр. Болат! Қаруды бастап қалыпқа.
Жолкадыр! Бірінші шабуыл ұрысқа! Шоқпен, оқта! Ату орнына қадам, бас! Оқта! Ахметов, атысқа дайын. Бекетаев, атысқа дайын. Абденов, атысқа дайын. Ат! Қаймолдаев, атысты аяқтады. Ахметов, атысты аяқтады. Абденов, атысты аяқтады. Бекетаев, атысты аяқтады. Оқсыздандар. Дайын. Нысандарды көруге қадам. Бас! Тер сауын қамандыр. 5 күн. Молдағұлова. Жумайсың ба? Молдағұлов, Темірбек. Жақсы істеледі. Сауылға баратсың ба? Мен қымыздап кезіңші. Жүрін сауын тасып. Құртпасам ақ. Не, маң кассет аласыш. Бір әуінен жалықтын. Көреміз барасы. Кетер айға айтыпсыңшы. Айтайық. Кеш батып келеді біз әлі жолда, әндетіп келеміз гитара ұлда, сәтсі пара тілі. Қоштастық қимай Өмір жолы қара жолда мүлдім бөлек Үміт болар бағыт бері жұлыз керек Жалғызды ода Ауылымды сағындым Бауырымды сағындым О, Талғат! О, Талғат! Бауырым!
Сарбаз! Қалайсыз? Пақырбас! Талғат, сен мына киіммен күлкіл көрінесің. Мен қайдан тауып алдыңдар? Менің әкемді кім екенін ұмытып алдың ба? Жоқ, ішпеймін. Камила есіңде ма? Сәтбаевтың қызы. Оны немен ертіп әкелдіңдер? Бер, бер, бер. Талғат, іші кел, сәл, сәл. Жоқ деймін, ішпеймін. Талғат, бол. Ішуге болмайды. Бапты. Талға, досым. Бауырым. Әкем бәрін реттеп қойды. Сен екі сағатқа боссың. Кеттік кафеге, қыздар, ішімдік. Болмаса. Неніңді боста. Сендерің істерің дұрыс па? Ей! Сен маған қанша тұратын білесің бе? Көздерің жоғалдыңдар. Екінші рет көрмейтін болып. Талға. Ей, Талғат! Қуып кетті ғой. Кеттік. Нағы отсың, кет! Сапарға жасаған ерлігім туралы естідім. Суға шашалған болмаса бәрі жақсы. Ол ешқандай ерлік емес. Өз жағдайың қалай? Жақсы. Басың айналып тұрған жоқ па? Көздерім қатты қызарып кетті. Көп күшім сағынан шығар. Енді мен үздік болу үшін көп жаттығу жасауым керек қой. Денемді тексеруім керек, мен шеш. Әбденов, сен іздеп жатыр. Жүр соңында. Құп болады.
Апаң қалай? Апаң жағдайы жақсы. Сен қайда бара жатқаныңды әзірге айтқан жоқпын. Тізім келік бесініп тағы да бірең істедің бе? Иә. Әскерде болу бір басқа. Ол жақта азаматтық соғыс жүріп жатыр. Қазір саған еш нәрсені дәлелдеудің қажеті жоқ. Шешіміңді өзгерткен дұрыс болар екен. Сені әскери бөлімге апарады. Сол жерде үш айлық әскери қызметіңді тыныш өткізіп қайтасың. Бұл енді талқыланбайды. Әке, тоқташ. Мен саған бардан дұрыстап түсіндірейін. Маған бұдан маңызды атқару бірінші рет бұйырып тұр. Мен отан алдындағы борышымды атқарғым келеді. Мен баяғыда өзімді ғана ойлайтын едім. Қазір көпшіліктің алдындағы жауапкершілік түсіндім. Әскери өмір менің жан дүнием түгелімен өзгертті. Әскерге кеткеннен бері екеуміз бірінші рет ашық сөйлесіп тұрмыз. Балам, ол жердің қауіпті екенін сен жақсы білесің. Сенен айрылып қалғым келмейді. Әке, сенімен сөйлесуді қанша армандадың? Алға қойған мақсатыма кедергі болма. Жарайды, бала. Барам десең өзің біл. Бірақ аман есен орал. Егер саған бір жағдай болатын болса, анаң оған шыдай алмайды. Сен нағыз азамат болсың. Қазір іріктеуден өткен жауынгерлердің тізімін оқимын. Олар жақын арада Тәжікстанға қызмет етуге аттанатын болады. Жауынгерлер тізімі. Қожахметов. Қамзаев. Қарабаев. Қаймолдаев. Мен. Әлібеков. Чупенко. Бекетаев. Мен. Ержанов. Мінсізбай. Чумаков. Есеев. Аты аталмаған жауынгерлер қосалқы құрамға ауыстырылды. Түсінікті ме? Дәл солай. Сұрақтар? Сұрақтар жоқ. Боссыңдар. Болды, бос. Полигонның жағдайы қалай екен? Не істеп жүрсің бұнда? Мен малыңызды шаруамен келдім. Жарақат алғандар бар ма? Міне, есеп қағазы. Тізімнен хабарың бар ма еді? Әзірге жоқ. Айтпашы, азамат дайындықтан өте алмай қалды. Оны қосалқы құрамға жіберді. Тағы ішіп алғансың ба? Дәріне, тыңдашы. Екеуміздің арамызда түсініспеушілік пен жанжал туындағанын білем.
Мен үлкен қателік жасадым. Сол үшін қатты өкінемін. Бөлме мен сөзімді.